мотоцикл болсын, басқалай мотоцикл запчастар болсын, соны салуға қолайлы болу үшін осындай жан-жаққа тауар жіберетін мынау бөжеттегі доставкілер жайлы айта кетейік сіздерге. Скрин жасап алыңыз. Не, осыны скрин жасап алыңыздар. Ақтау, Атырау, Ақтөбе, Урал, Ақсай, Құлсары, Бейнеу, Алматы, Талдықорған. Бөжеттегі точкалар бұл. Павлодар. Скрин жасап алыңыз. Сосын мына жерде Чусник. Мынау Алматы, Шымкент, Жетісай, Сарыағаш. Скрин жасап алсаңыздар болады. Семей. Тай базар. Осы немене бірдеңе жазып қойған. Өскемен жақ қой бұл негізі. Астана, Қарағанды. Скрин жасап алыңыздар. Өскемен. Мына жерде Тараз деп тұр, бірақ Тараздың жарыматты. Жарымаған нәрсе қойып қойған. Біреу енді барлық жерге жібереміз дейді. Скрин жасап алыңыздар, ипі Қарлығаш дейді. Орысша жазып қойған, дым түсініксіз, өздеріңіз түсініп аласыздар. АБТ. Мынау барахолкадан келетін заттар. Анау әдеттегі ғой, ар жағында түсіре салшы жаңа видео. Кейбір 1-2 минут ұстап видеоға түсірсін. Мына тұрған біледі білмеймін мынау. Еще міне АБТ. Бұл жақта мына ұқсап килограммға салады, кубына қарай не алады мотоцикл. Сені жеткізеді. 4-5 жылдан бері осында сап жүрік. Міне мына сияқты шегі бар. И сосын кейін сайттан қадағалауға болады. Мына жерде кодтар бар міне. Ең озық компаниялардың бірі. Осылай заказ берсеңіздер болады. Құрым. Мынау балым. Балым Ақтөбе мотоцикліңіз әне. Сізге бергі қарасы. Құрмыш Ақтөбе. Міне осы чекті суретке түсіріп аласыз, скриншот жасап аласыз. Міне осы чек бойынша барасыз. Міне балым мынау сіздікі. Не жердегі накладывать сайттан тексеруге болады. Міне мотоциклдеріңіз сап жерін құдай аласа. Мынау міне Сәлемнің арты, Барс базарының арты дейді. В общем, ана тордың арт жағы ғой Барс. Ар жағынан келген. Мына жердегі отправкалердің бәрін сіздерге көрсетейін. Мына жерде шегі. Аға, мына жерде 1 минут босатып беріңізші. Мынаны түсіріп алайын. Неге яптың? Қызылорда, Сабыр, X. Жаңақорған, Шиелі, Түркістан, Кентау. Нөмірлері міне. Жезқазған, Сәтбаев, Бек, Бақарөлек, Бауыр Дос. Жезқазған, Сәтбаева, Сағдат, Алматы, Жезқазған, Жебе Транс деген екен, Жебе. Екі бас тұз. Мына нөмерге звондайсыздар, осы Барстың ішінде. Мына жерде мына сияқты жазылып тұрады, екі бас тұз деп. Фуралар міне. Сенімді карго. Тауарларыңызды тасысаңыздар болады. Екі бас тұз бұл. Мынау Ақтөбе, Қапаш. Ақтөбе, Қапаш. Нөмер. Қазалы, Арал, Ырғыз, Қарматауға міне фура керек болса. Міне телефон нөмірлері. Мизамда мотоцикл сатамыз ғой анау. Мотоциклге түсіріп жатырмын ғой. Міне мына жақта да міне нөмірлер бәрі бар. Алматы, Жосалы, Байқоңыр, Қазалы, Арал, Ырғыз, Қарматау міне. Мощный доставка жасайтын кісілер.
Теміртау Алтай міне. Теміртауға да бар. Мына Барыстың ішіндегі, Барыстың арты бар ғой, сол жақта Қарағанды, Астана, Нұртай деген. Қарағанды, Астана. Тағы сосын Барыстың ішінде мына сияқты автобус бар. Шымкентке тасиды өкістер. 10 мыңнан, 15 мыңнан аламыз дейді мотоцикл. Басқа да тауарларыңыз сасаңыздар болады, тек қана мотоцикл емес. X147 деген екен, ИП Сапарбаева. Нөмер осы, адрес міне, звондайсыздар. Астана, Алматы, Лора, Андрей. В общем, ванда звондасам. Мына жерде міне Солтүстік Қазақстан, Қостанай. 2 Татар, Бүркіт, Ұзынгөл, Сарыкөл, Төбел, Октябрьский, Әуленский көл, Лиска, Коска дейма, Житикаро. Орысша тілім келмейді, ары қарай оқып аласыздар. Шарал, Аякөз, Өскемен, Семей, Павлодар, Астана, Қарағанды, Нұргүл, ИП Мұрат, Жаңанұр, 13-ші рейгу міне. Түркістан, Кентау, Сарағаш, Жетісай, Қазығұрт, Арыс, Ленгер, Шардара. Не телефон нөмірлер. Үйде жатып, күліңкенің астында сіздерге бәрін дайындап беріп жатыр міне. Осы видеоны қарайсыздағы, любой қалаға отправка жібересіз ғой. Еще мынау ненің жанында жүрген трисиклдер міне. Барахолканың маңайында не жасайтын доставчик. 1-2 теңгеден затыңыз тиек кетеді міне. Ақтау, Жаңаөзен, Ақтөбе, Урал, Атырау, Құлсары, Аман. Тараз, мына жерде нөмірлерін қоршап сапты. Көрінеді ғой, звондайсыздар Тараз. Тараз, Луговой, Меркі дейма. Мына жерде Щучинск. Ой, шіркін-ай, плакатты да дұрыс істемеген. Щучинск, Алакөл. Бірдеңе. Міне, мынау да Щучинск екен. Көкшетау, в общем, міне. Фура. Көкшетау. Саша, Роза деген кісі. Тағы біреу, Нұржамал. Не, телефон нөмірлері. Арасында Мото Қазақстан Гизит деген сайтқа кересіз да. Таппасаңыз сол жерден тағы да іздейсіз. Арқалық, Державаник, Автопилос машина деген кісілер екен. Щучинск, Сайна, С-119 деген карго. Доставка жасайды. Көкшетау, Сәтпай, 751 деген карго. Көрініп тұрма бәрі, құралары бар не. Көкшетау, Айман, Алматы, Көкшетау міне звондайсыздар. Сенімді осы Барыс базарының ішінде. Қарамен заттар тиеп жатыр. Көкшетау 711. 711. Дұрыс көрінді ма? Телефон нөмірлері қара. Көрді деп ойлаймын. Көрмесеңіздер, мына кісілерде осы. Мынау да сіздердікі ғой, Осы кісілердікі. Петропавловск, Омск дейді. Т-701 деген карго. Мына жерде жүк келіп жатыр да. Нөмер міне мындай. Шымкенттің фурасы Ләззат, Мақсат деген кісілер міне. Телефон нөмірлері міне. Алматы міне нөмірге звонда дейді. Бұның бәрі неге түсіріп жатыр ғой дедіңіздер. Сіздер аяқтан тоз басын, дүкенде отырып отправкасын жасасын деп осындай. Мото Қазақстанның қамқорлығында отправкалерін жасауасын деп түсіріп жатырмын. Маған да қиын, әрең түсіргім. Кейбір адамдар кеспейді, кейбір адамдар боқтайды. Кейбір адамдар оның бәріне шыдап түсіріп алдық. Боқтаса боқтасын дейді. Басқа да қазақтарға пайдасы тисін деп. Бұл жердегі адамдарды да түсінуге болады. Иті шығып тауар тиіп жатыр.
Біреулер жалаңаш жүр, оларды бар түсіріп кеткен енді. Бізге де жат нәрсе, бірақ енді киіміңді киіп ал, бүйсік деп айта алмайсың оларға да. Әркімнің өз кайфы өзінде да. Сосын осындай бір видео дайындап қойдық. Келесіде де тағы бір жерлер түсіремін бәрін. В общем, Алматыда доставка қалдырмаймын ғой. Кім мықты істейді, солардың бәрін жасаймын. Құдай қаласа осы YouTube каналға жазылып алыңыздар. Және біздің Мода Қазақстан KZ деген сайтымызды қолдап қуаттап кетіңіздер. Сіздер не қалайсыздар, соның бәрін қосамын, Құдай қаласа.